Отандық дәрігерлер көршілдегі әріптестерін үйрете бастады. Медицинаның жетекші мамандары Қырғызстанға арнайы барып шеберлік сыныптарын өткізіп жатыр. Әрі тұрғындарға тегін кеңес беріп, ем-дом көрсетуде. Қырғызстандағы Қазақстанның медицина күндері аясында салалық туризмді дамыту, онкологияда заманауи ядролық технологияларды қолдану, ана мен бала денсаулығын қорғау, алғашқы көмек көрсетуді дамыту, саланы цифрландыру сияқты мәселелер көтеріліп, оларды шешу жолдары талқыланды. Осы мақсатта Қазақстаннан 100-ден астам делегат көршілге арнайы барды. Шараясында ынтымақтастық меморандумына да қол қойылды.